Мен жанда ДВДнын башчысы бар. Тыгындай жоқ. Бұл қаңтардың 4-ү күні кешке қарай Талдықорғанда облыс әкімі Қанат Бозымбаевтың наразы жұртқа басу айтуға келіп, балағаттап жіберген сәті. Соңы бәріне белгілі, наразылық басылмады. Ну, бәленбай метр жерге қазір құлауы мүмкін, немене? 5-ү күні Талдықорған тұрғындары бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ескерткішін құлатты. Әкімдік ғимараты өртелді. Наразылық жанжал төбелес құласты. Осы оқиғаның бел ортасында 52 жастағы Бауыржан Оразымбетов те жүрді. Қазіргі уақытта маған облыстың зам әкімін ұрдың деп соған жала жауып отыр. Мен ол кісіні вообще көргем де жоқ, ана жерде сөйлескенім сұрағам да жоқ, бірақ маған жала жауып отыр. Оразымбетовтің зам әкім деп отырғаны Алматы облысы әкімінің орынбасары Ләззат Тұрлашев. Әкімдіктің баспасөз қызметі қаңтар оқиғасында Тұрлашевтің соққыға жығылып ауруханаға түскенін хабарлаған. Оразымбетовтің сөзінше тергеушілер осы істі мойнына алып процессуалдық келісім ұсынған. Тас лақтырғанды, мына памятниктің қасында жүргенді, УВД-ның алдында сөйлескенді, зам УВД-мен, зам әкіммен сөйлескенін бәрін оны көріп, өзім түрім анық көрініп тұрғаннан кейін оны неғып отырмын, мойныма алып отырмын. Бірақ зам әкімді мен ұрғам жоқ ол. Білмеймін енді оны қалай шешілетінін. Оразымбетов 16 қаңтарда ұсталып, 4 ай абақтыда отырған. Өзгелермен қатар ол да азаптаған. Қазір денсаулығы нашарлаған, мойны бұрылмай қалғанын айтады. Мен емес, мен ұрғандар жазалану керек қой дейді. Мен өзімді ұрған адамды әкелді, бірақ мойнын алмай отыр ол кісі. Мен бұл кісіні бірінші рет көрдім деді. Онда ешкім мойнын алып жатқан жоқ, ұрған адамдардың бәрі ешқайсысы мойнын алып жатқан жоқ. Наоборот, ана мына қамауда отырғанда угрожать етті ол кісілер. Енді сендер сотталасыңдар. Содан кейін мына Заречный жаққа барасыңдар, сендерді күтіп жатыр деп сондай нелерді айтып жатыр. Оразымбетовтің үстінен Қылмыстық кодекстің 272-ші бабы және 293-ші бабының 2-ші тармағы негізінде іс қозғалған. Қазір өзі үй қамақта. Адвокаты тергеу құпиясына байланысты ештеңе айта алмаймын деді. Жаңаөзенде газ бағасының қымбаттауына қарсы басталған наразылық тұтас Қазақстанды қамтыды. Қарсылық соңы бірнеше қалада жаппай тәртіпсіздікке ұласты. Қазақстан билігі оны террористердің шабуылы деп атады және президент ескертусіз оқ атуға бұйырды. Кемі 230 адам қаза тапты. Нұртай Лаханұлы, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.